Достар, сәлем. Жақында менің AirPods 2 құлаққап шаршады, яғни жаман жұмыс істей бастады. Әсіресе біреу звондаған кезде дұрыстап сөйлесе алмайсың, арттағы адам «Алло, а» деп енді естімейді. Сол үшін байқағаным, оның микрофоны нашарлап естімейтін болды. Музыка тыңдаған кезде жарайды, ол бұрынғыдай жұмыс істей береді, және аккумуляторы тез отыратын болды. Соны байқадым. Сол себептен екі маңызды фактор үшін мен жаңадан смартфон деп айтқым келіп тұр, жаңадан құлаққап сатып алдым. Бұл жаңадан шыққан AirPods 3, яғни осы шыққанына бір ай болмады. Түрін көрсетсем осындай. Міне осындай. Қайсы ұқсап тұр? AirPods Pro-ға ұқсап тұр. Иә, түрі AirPods Pro-дан аумайды, бірақ құлаққап ішіне кіретін затычка дейді ғой, сол амбушюрлар жоқ. Қалғаны жалпы ұқсайды. Бірінші ұнағаны, ең бірінші ұнағаны ол аккумуляторы. Аккумуляторы көпке шыдайды. Құлаққап туралы көп айтуға болады. Құлаққап неше түрлі болады, сымды, сымсыз деген сияқты, үлкен спортқа деген сияқты. Бірақ маған ең маңыздысы ол ыңғайлы, ең маңыздысы ол күні бойы жүру болатын, ең маңыздысы аккумуляторы көпке шыдайтын, және маңыздылардың бірі әрине ол мені анжақтағы адам естіп тұрсын деп. Өйткені мен қатты музыка тыңдамаймын. Залға барған кезде ол жерде музыка тыңдайсың, кино көресің, YouTube көресің, бірақ ол бір-екі сағаттық, қатты маңызды емес. Айтпақшы, мен құлағымда AirPods Pro, мен оны әдейі киіп алдым және әдейі далада түсіріп отырмын. Өйткені қалай естіледі, жан жақтың бәрі қалай естіледі сіздерге, соның бәрін сіздерге көрсеткім келіп тұр. Өйткені офиста отырсам, кабинетте отырсам, бәрі таза, бәрі жақсы болып көрінеді. Құлағымда AirPods Pro, бір ғана құлағы. Мен комнатада отырмын, жан жақта шум жоқ, қалай естілетінін көремін. AirPods 3 микрофоны қалай екенін тыңдап көріңіздер. Тоже комнатада, тоже бір құлақ. Ал сыртқы дауыс, сыртқы табиғат қалай естілетінін сіздерге көрсету үшін міне мен даладамын. Кім AirPods 3-ті көрді, форм фактор дейді ғой, түрінің формасын көрген шығарсыздар, ол құлаққа қалай тұрады деген сұрақ туады. Өйткені AirPods Pro-да амбушюр құлаққа кірген кезде мүмкін ұстап тұрады, ал AirPods 3 қалай ұстайтынын білмейсіздер. Ол үшін мен алып екеуін де киіп көрдім, басымен шайқадым. Толықпен айтуға болады, екеуі де, яғни AirPods Pro, AirPods 3 құлақта жақсы тұрады. Мен AirPods 3-ті тоқтамай 3 күн кидім, 4 күн кидім деп айтуға болады, бірақ анда-санда бір құлайын деп тұрған сияқты болып көрінеді, бірақ бір рет те құламады. Енді түсініп отқан шығарсыздар, ол құлауға мүмкін емес. Өйткені жалпы Apple-дың білесіздер, адамға ыңғайлы істегісі келеді. Сонда AirPods-тар шығарған кезде ең бастысы ол адамға ыңғайлы болу керек. Мен AirPods сол үшін аламын, шын айтсам. Өйткені қаншама наушник көрдік, қаншама салыстырдық, AirPods-қа ыңғайлығына жетпейді. Мысал ретінде кез келген құлаққапты алыңыздар да бір күн жүріп көріңіздер, бір күн емес, жарайды 5 сағат киіп көріңіздер, құлағыңыз ауыра ма? Ауырады. Ал AirPods-тың кез келген AirPods 2 бар, Pro бар, 3 бар, құлағыңыз ауырмайды. Дыбыс жағынан AirPods 3-ке бас қосылды дейді. Мен тыңдап көрдім, музыканы қатты қойдым. Енді шын айтайын, 70% жеткен кезде екеуі де қатты естіледі. Одан ары қарай сіздер тыңдамайсыздар, енді 70% 100%-пен тыңдамайсыздар деп ойлаймын, өйткені миыңыз жар жерін шығар. Жалпы музыка өте жақсы естіледі, бас қосылған байқалады. Байқалады, бірақ енді Pro-дан артық деп айтамаймын. Ал микрофон жағынан әңгіме жоқ. Микрофон, мен алған екі фактор ол аккумулятор және микрофон. AirPods 3-тің микрофоны жақсылау, өйткені ол микрофон екі жаққа қойылғанда, соның арқасында адам сөйлескен кезде жақсы естіледі. Мен бір досымда AirPods Pro бар, мен одан сұрадым, мен AirPods Pro алғым келіп тұр, микрофон үшін десем, айтады, онша емес дейді. Pro-ның микрофоны онша емес. Сол үшін мен 3-ті жүріп барып алдым. 3-тің микрофоны ұнады. Аккумулятор жағынан 5 сағат жұмыс істейді, кейстің арқасында тағы да 3 рет толтыруға болады. Жалпы қызығы, мен таңғалдыратын, AirPods 2-нің өзі 3-4 жылдай бұрын бағасы 60 мың теңге болған. Қазірдің өзі 60 мың теңге. Қызығы. AirPods Pro-ның өзі 100 мың теңге болған, шыққан кезде әлі 100 мың теңге тұр.
Ал енді AirPods 3 осы жақында шықты. Оның бағасы енді кішкене осында қымбат, жаңа болғандықтан. Бірақ енді біраздан кейін арзандайтын шығар деп ойлаймын, өйткені Pro мен айтпақша айырмашылығын білесіздер ма? Pro мен AirPods Pro мен AirPods 3-тің айырмашылығы қандай? Ол AirPods 3 2-ге ұқсатып жасаған. Музыка тыңдайсыз немесе қолданасыз, ал жан-жан еститіндей. Pro-да олай емес. Pro-да шум адап деген бар. AirPods-та ондай жоқ. AirPods 3-те ондайлар жоқ. Яғни сіз жан-жағын естисіздер. Жан-жақта шумды естисіздер. AirPods Pro құлақтың ішіне кіреді, каналына кіреді де. Сізде жалпы-жалп тастайды, ешнәрсе естімейтіндей. Енді менің логикам бойынша, мысалы AirPods 2 аккумулятор нашарлау, микрофон нашарлау, жалпы анау 2016-да шыққан наушникті алғанша 100 мыңға AirPods 3 алған дұрыс деп ойладым. Осы шыққанына бір айдай болмады. Енді шын айтсам, мен өзім қай наушникті алу керек, қайсы наушник дұрыс деп ойладым. Сол үшін сіздерге де бұл ақпарат пайдалы болатын шығар деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, комментарий жазыңыздар. Бір нәрсе ұнаса, ұнамаса комментарий жазыңыздар. Жалпы өз ойларыңыз болса, комментарий жазыңыздар. Бағасы жағынан егер салыстырдым, неге мен Pro алмадым? Pro алмаған себебім, өйткені Pro алмаған себебім, ол Pro құлақтың ішіне кіреді де. Енді заттышка болып, енді жан-жақ естілмейді. Ал мен 2-ді неге сатып алдым? Мысалы, мен AirPods 2 алғанның өзінде Pro болған. Неге мен Pro алмадым? Өйткені Pro-да мысалы шум адап деген болады, яғни жан-жақ естілмейді. Оны қосқан кезде түк естімейсіздер. Жалпы түк естімейсіздер. Алмаған ондай керек емес. Мен жан-жақты естуім керекпін, мен біреумен сөйлесуім керекпін. Мен үшін ол маңызды фактор. Ал заточканы салдың, болды, бітті. Осымен үш наушниктің айырмашылығын көрсеттім деп ойлаймын. Менің атым Бақтияр, бұл Қазтехшұлы. Сау болыңдар.